Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы орта қашықтыққа жүгіру дағдыларын дамыту. Сабағымыздың мақсаты қолайлы оқып үйрену ортасын қалыптастыру бойынша біріккен әрі тиімді жұмыс дағдыларын қолдану және көрсете білу. Алдымен дене қыздыру жаттығуларын жасап алайық. Дене жаттығулары сенің ағзаңды жақсы дамытады, денсаулығыңның нығаюына көмектеседі, бұлшықеттер мен сүйектерді нығайтады. Басты алға артқа, оңға солға иеміз. Одан кейін басты бір жаққа және басқа жаққа айнала қимылдатамыз. Иықты бөбешікке дейін тартылатындай жоғары көтереміз. Қолдарды жан-жақтан, алақандарды ішке қаратып жоғары көтереміз. Аяқты ұшымен артқа қарай жылжытамыз. Жақсылап бүгілеміз. Дененің құрысын жазған соң, негізгі кешенге кірісеміз. Сол қолды жоғары көтереміз. Оң қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Кейін оң қолды алға көтереміз. Сол қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Кеудені жерден көтереміз. Қолдарды жазып, дем аламыз, бүгіп, дем шығарамыз. Тізелері бүгілген аяқтарды кезектеп көтереміз. Оң тізені сол шынтаққа, сол тізені оң шынтаққа. Оң аяқтың созылған сол қолдың саусақтарына, сол аяқтың созылған оң қолдың саусақтарына сермеулерді орындаймыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, денемен оң жаққа қарай, одан кейін сол аяқ жаққа ұмтылып, денемен сол жаққа қарай бұрыламыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, тізерлей отырамыз. Сол аяқ жаққа да солай жасаймыз. Қолдарды жан-жаққа көтереміз. Бір мезгілде сол аяқ жаққа алшақ ұмтыламыз. Басқа да жаққа солай қозғаламыз. Тізерлей отырғанда дем шығарамыз, жазылғанымызда дем аламыз. Екі аяқта секіреміз. Тез шапшаңдықпен дем алуымыз бір қалыпты. Денені аздап оң жаққа бұрып, оң аяққа еңкейеміз. Кейін жазылып, басқа жаққа да қайталаймыз. Еңкейгенде дем шығарамыз, жазылғанда дем аламыз. Жүгіру дегеніміз не? Жүгіру жеңіл атлетиканың бір түрі. Оның тегіс жерде әр түрлі қашықтықта жүгіру, кедергілі жүгіру, кросс, марафон жүгіру сияқты түрлері бар. Археологиялық ескерткіштер жүгірушілер бәсекесінің ежелгі дәуірден бастап дамуын көрсетеді. Біздің заманымыздан бұрын 776 жылы бірінші олимпиялық ойындар бағдарламасының жүгіруден жарыс өткен. Жарыс жолының қашықтығы 192 метр 27 сантиметрге болған. Жалпы жүгіру үш түрлі қашықтықтарға жүгіру болып бөлінеді. Қысқа қашықтықтар 60, 100, 200 метр. Орта қашықтықтар 800, 1500, 2000, 3000 метр. Алыс қашықтықтар 5000, 10000, 20000, 30000 метр.
бүгінгі тақырыбымыз бойынша осы. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.